Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданы Мамай Батыр ауылындағы бірнеше үй су астында қалды. Елді мекенге өткен жазда мемлекеттік таза су бағдарламасы бойынша республикалық бюджеттен 270 миллион теңге бөлініп, құбыр тартылған. Бірақ ауыл тұрғындарының айтуынша мердігер компания міндетін дұрыс атқармаған. Құбыр салу үшін қаздырған арықтардың бойына жиналған жаңбыр суы бүкіл ауылға жайылып жатқан көрінеді. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары кешеден бері суды арнайы құралмен сорғызып үлгермей жатыр. Қуандық Шәкейдің үйіндегі жер қоймасына құйылған суды арнайы құралмен сорғызып жатыр. Аяғасы су басқанда қысқа сақтаған азық түлігінде толық шығарып үлгермеген. Отағасы бастапқыда судың көзі қайдан келіп жатқанын түсінбеген. Құбыр тарту үшін қазылған жер арқылы аққан су әуелі ойпаң жердегі үйлерді басқан. Мына шылақтан салынған үй денесіне судың бәрін сорып алды енді ол. Қазір шылақ денесіне сорып алды. Ортан белінен дейін қазір 2 метрге сорған шығар түлігін. Ол енді құлайды ғой, енді аяз қысады, қайтадан жарылады. Мына жерде көршінің үйі бар. Оның ар жағында көршілерге де жерден кетіп жатыр, бәріне кетіп жатыр. Соңғы 3 тәулікте өңірде күн райы күрт жылынып, жылы жаңбыр жауды. Таулы аймақта биыл қар аз болса да, ол жаңбыр суымен араласып, бұлақ болып ақты. Ал ауылға осы жазда 27 шақырым су құбыры тартылған. Құбыр әлі іске қосылмаса да, оның бойымен аққан су үйлерге кіріп жатыр. Қазір ауыл іші аяқ алып жүргісіз астан кестең. Негізінде сіреді екен, қазып болғаннан кейін 30 сантиметр таза құм салады екен. Оның үстіне тұрба жүру керек, оның үстіне тағы құм салу керек екен. Бұлар ешқандай құм жоқ, сібірлай бауында міне. Тұрбаның бәрі майысып жатыр түгел. Соның тракторы митер итерді де, біз айттық мынаны сенен нетіп бер. Тұран болып жаса біз үстін толтырайық деп. Ол бұл кейін істелетін нәрсе деп, трактормен екі жағын итерді де, доң-доң тұсап жүрді де кетті. Нәтижесі міне осындай болды. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары кешеден бері үйлер мен көшедегі кәріз жүйелеріне толған суды арнайы құрылғымен сорғызып жатыр. Таудың суы бәрі жоғары жақтан келген ғой. Жоғары жақтан келгенде осы судың бәрі осы су құбырлы салынған арнаға сол жерге кеп құйылған. Сол кешеден бері 1000 кубометрден артық су қажетталды. Қазір кезінде тағы техника шақырылды. Су құбырын тартуға тапсырыс беріп, мемлекеттік комиссиядан өткізіп, қабылдап алған аудандық коммуналдық кәсіпорын басшысы осындай келеңсіздік болатынын біліпті, бірақ неліктен мердігер компаниядан қабылдап алғаны түсініксіз. Біз бұны жұмысты қысы күні істейміз деп жоспарлағанбыз, бәрін білгенбіз, что ана жерден мына жерден су кіретін де ой болған, что енді қазір жоғары жағындағы қай жерден су кіріп жатыр, сол жерден тауып, сол жерден бәрін бөгейміз, подрядчиктен техника алып келді. Арықтан аққан суды тоқтату үшін құбырды тартқан мердігер компания өкілдері де ауылға қайта шақырылды. Ал су басқан үйлердің сапасын ауданнан құрылған комиссия анықтамақ. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Аслан Төлеп, қорытынды жаңалықтар.